Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Менің атым Ертай Қуанышев. HTML сабақтар сериясын жалғастырамыз. Енді бүгінгі сабақта біз осы HTML-ды өте сондай кеңінен қолданылатын, енді толығырақ айтатын болсақ, сол примерно бұрынғы веб-сайттарда кесте деген, жалпы кесте деген өте көп қолданылды. Ал қазіргі уақытта кесте тек қана белгілі бір жерлерде ғана қолданылады. Енді бүгінгі тақырыбымыз осы кесте туралы болмақ. Яғни, мысалға осы көптеген сайттарда қарайтын болсақ, аты жөні, электронды поштасы, сосын тағы email, сол сияқты ақпараттар кесте форматында, мысалға дәл осындай 4 бұрыш болып тұрады, былай сызықтар кетеді. Енді Excel-ді бәріміз білетін шығармыз, мысалға Excel-ді бәрі кестеге негізделген. Ал негізі HTML-да де осындай кесте деген бар. Сондықтан бұл да бір өте маңызды тақырыптардың бірі. Сондықтан бүгін осы сабақта сол кестемен жұмыс жасауды үйренетін боламыз. Енді мен бірінші жазып көрсетейін, примерно қандай болады деген сияқты. Енді HTML тегтер арқылы мен осындай қылып жазып көрсеттім, яғни осылай жазылады. Ал енді бұл алдыңғы тегтерге қарағанда сәл күрделілеу. Бірінші браузермен ашып көрсетейін, қалай көрінеді екен. Бірінші одан кейін барып әрқайсысының қандай қызмет атқаратынын түсіндіретін боламын. Бірінші браузермен ашып көрейік, қалай шығады. Одан кейін осы тегтердің әрқайсысына жеке-жеке тоқталамыз. Міне көріп отырғанымыздай осындай кесте шықты. Енді бұл қатты бір кестеге ұқсамайды, сондықтан мынадай қосымша тег бар, соны жазып жіберейін. Одан кейін қандай қызмет атқаратынын әрқайсысын жеке-жеке айтатын боламын. Border 1 және обновить етем страницаны. Енді міне осындай кесте шығады. Номері міне бірінші, аты жөні міне осындай деген сияқты. Енді HTML кодтарға оралайық. Бұл жерде әрқайсысы қандай қызмет атқарады. Бірінші бөліп тастайын осылай. Енді table деген сөз, ол ағылшынша, егер қазақша аударатын болсақ, кесте деген мағынаны білдіреді. Бұл жерде border деп отырғанымыз сыртындағы сызықтар. Жаңа байқаған болсаңыз, егер біз borderді жазбайтын болсақ, онда кесте осылай тұра береді, бірақ сыртындағы сызықтар болмайды. Қазір мен мысалға мына жерде border деген сөзді 3-ке қоятын болсам, бұл керісінше қалыңдай түседі. Міне дәл осылай. Міне дәл осылай қалыңдай түседі. Енді бұл жерде бұлардың бәрі оңай. Ең главный дегендері өшек, ең маңыздыларына бұл жерде tr деген бар және td деген бар. Енді бұлардың қандай қызмет атқарады деген сұрақ туындайды. Бұл жерде tr деп отырғанымыз жаңа жолақтар саны. Яғни tr деп ашатын болсақ, ол не былайынша кетеді. Мына былайынша бұл tr болып есептелінеді. Ал бұның ішіндегі td мен белгіленеді. Мысалға мен мына жерде 2 tr аштым. Яғни мынау бірінші жолаққа осылай кетеді, екінші жолақтан бастап міне мынау кетеді деген сөз. Яғни мынаның астына мынау түседі, және мынаның астына міне мынау түседі деген сияқты. Егер мен қазір тағы да tr-ді көшіріп аламын, мына жерге қоятын болсам, мына жерде тағы да міне үшінші жолақ пайда болады. Яғни бұл tr деп отырғанымыз көлденеңнен осылай жаңадан жолақтар қосады. Енді мына жерге тағы да бір бағаны қосу үшін мен просто мына жерге аламын да td санын көбейтемін осылай. Сол кезде ол осылай міне көбейіп кете береді. Егер мен оны мысалы қоса беретін болсам, керісінше міне бірінші жолақты көтеріле береді, ал астында екеуіне біз ондай жазған жоқпыз. Сондықтан олай қосылмайды деген сөз. Енді біз қарапайым ғана кестеге барып көрдік осылай, және бұл жерде қосымша тағы мынадай тег бар. th деп аталады. Енді th-тің негізгі қызметі белгілі бір аймақты аттары мысалға ерекшелеу. Яғни ерекшелегенде қалай? Ерекшелегенде мысалға былай. Бұл жерде t-дің td-ның орнына th деп жазамыз. Және міндетті түрде аяқтауды ұмытпаймыз, себебі алдыңғы сабақтарда талай рет айтқан болатынбыз, осы кез келген тег аяқталады. Енді аяқталмайтындар да бар, оны алдыңғы сабақтардан көрген боларсыз деген ойдамын. Не осындай жазатын болсақ, ол байқап отырғаныңыздай ортасына түседі және кішкене қоюлау болады. Мысалға алдында біз b деген тегті қолданған кезде осындай қою болып енген болатын. Енді оны да қолдануға болады, дегенмен осында қолдануға болады. Енді
алдында мысалға үйренген білімімізді қолданып бір осындай бір шынайы дейікші, шынайы бір кесте құрып көрейік. Мысалға мен осылай құрып шығайын. Мысалға ол мынадай кесте болады. Номер тұрады, аты жөні тұрады, телефон номері және сайтына сілтеме. Мысалға солай қояйық. Мысалға кесте қалай болады? Бірінші басынан бастап құрастырайық. Table деп басталады. Міндетті түрде соның ішіне tr деп жазамыз. Бірінші жолақ, яғни оның ішіне td. Бірінші жолақ енді номері дейді мына жерге. Одан кейін барып аты жөні кім, телефон номері қандай, телефон номері. Одан кейін барып мына жерге сайты. Енді жаңадан астына жолақтарды қосам. Бірінші ашып көрейік қалай шығатын. Міне көріп отырғанымыздай номері, аты жөні, телефон номері және сайты. Енді келесі жолақты бастаймыз. Келесі жолақты бастау үшін tr деп жазамыз. Енді бұл жаңағы алдыңғы тегтерге қарағанда сәл күрделілеу, міндетті түрде тәжірибе жүзінде көбірек қайталау керек. Енді номері 1, аты жөні қалай. Енді астасынан түсіру үшін бракетсте Ctrl-D-ны басамыз. Просто таңдап отырып, сол кезде автомат түрде көшіреді мына жолақты. Енді аты жөні мысалға мен өзімдікін жазып қояйын. Ертай Қуанышев. Телефон номері мысалға телефон номері осындай. Сайты қандай. Енді сайты деген жерге мына былай істейік. Сайты деген жерде сілтеме тұрады. Сілтемені басқан кезде автомат түрде сайтына өтіп кетеді. Енді ол үшін біз алдында сабақтарда өткен болатынбыз. Сілтеме қою үшін осы жерге міне осындай деп аталатын тег қолданылады. Осы жерге мысалға мен сайтымды жазып қоямын. http ертай kz. Бұны біз алдыңғы сабақта өткен болатынбыз. Алдыңғы сабақтарда қазір ашып қарайтын болсақ, көрейік қалай шығатын. Мына жерде номер шықты, аты жөні, телефон номер және сайт. Енді байқап отырғанымызда мына жерде орны ауысып кетті. Енді не үшін ауысып кетті? Қарайық. Міне мысалға мына жерде номер жазылмай қалды. Номерін жолақ кетіп қалды. Сондықтан ол бір есе былай алдыға жылжып кетті. Сондықтан қайтадан қосамыз да қайтадан ашып қараймыз. Міне нормально осылай. Номер осындай, аты жөні осындай, телефон номері осындай және сайты осындай. Қазір мен мынаны басатын болсам, мысалға осы сайтқа автомат түрде өтіп кетеді. Енді оны көрсетудің қажеті жоқ шығар. Сілтемені алдыңғы сабақтарда өттік. Енді осылай жалпы көптеген осы CRM системаларда немесе сол сияқты жүйелерде бұндай таблицаларды көбірек байқауға болады. Немесе сол сияқты тізім жасау үшін де осындай арнайы кестелер қолданылады. Сізде әрине тәжірибе жүзінде міндетті түрде қолданып көріңіз, себебі бұл да өте қажет көптеген жағдайда, мысалы сайт ашқан кезде деген сияқты. Енді бүгінгі сабақты осымен аяқтаймын. Егер сұрақтарыңыз болатын болса, онда осы видеоның астындағы пікірге жазып қалдырсаңыздар болады. Оған егер маңызды деген тақырып болатын болса, оған жеке видео жасауға болады әрине. Бүгінше осы, келесі видео сабақта кездескенше.